Тікелей эфирде жаңалықтар. Бүгін облыс орталығында сот мінберіне шыққан студенттер қылмыстық іске үкім шығарды. Облыстық соттың аймақтық оқу орталығы мен Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің бірлесе ұйымдастырған шарасына заңгер мамандығының 40-тан астам студенті қатысып, шеберлігін шыңдады. Білім алушылардың жұмысына кәсіби судьялар мен білікті мамандар баға беріп, қателіктеріне талдау жасады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, аталмыш шара жыл сайын бір мәрте өткізіліп тұрады. Мақсат – студенттердің біліктілігін арттырып, тәжірибеден өткізу. Бітіруші түлектерге кәсіби мамандар өкімін шығарып қойған істер беріледі. Студенттер сыннан мүдірмей өтіп, жауаптыларды заң шеңберінде жазалау қажет. Мұндай шаралар жас буынды дайын маман етіп шығаруға ықпал етеді, дейді сала мамандары. Шара соңында тәжірибелі судьялар студенттердің төрелігін жоғары бағалады. Студенттер өздерінің заңды күшіне енген қылмыстық іс бойынша қылмыстық процесті қайтадан басынан бастап көрсетеді. Жюриіміз бар, таңдаған ол прокуратура өкілінен судья, бір судья, адвокаттар өкілі келіп қатысып, өздерінің жаңағы бағасын айтады. Осындай біз жұмысты жыл бойы өткіземіз. Жоспарымыз бар, арада бекітілген. Одан бөлек Қорқыт Ата университетінің студенттерінің дипломдық жұмыстарына рецензия береміз біз. Рецензиат болып, кеше осы 10 адам бізді бекітілді. Болашақ заңгерлер ретінде бізге бұл көбінесе іс бойынша болашақта қандай да бір тәжірибе алу мақсатында бізге пайдасы тиюі үшін өткізілген болатын. Бұлай процесс өту өте бір мақтанарлық жайт деп айтсам болады. Процесс өте қызықты өтті, маған ұнады. Процесске прокурор ретінде қатысып, кәсіби мамандардан жақсы баға ала білдім. Сыни пікірлер деп айтылған кездерде болды, оны өзіме керек жеріме түртіп алдым деп айтсам болады.